қауіпсіздік бірінші кезекте. Құтқарушылар алтын көз лагерінде болып, тәрбиеленушілерге профилактикалық сабақ өткізді. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары балғындарға судағы сақтық шараларын түсіндіріп, өрт қауіпсіздігі ережелерін ұмытпау керектігін айтты. Сабақ ашық аспан астында таза ауада өтті. Балаларға құтқарушылардың водолаздық киімдері, аквалангтары, су астында жүзуге арналған бетперделері және тағы да басқа заттары көрсетілді. Жасөспірімдер водолаздардың айтқан қызығушылықпен тыңдап, құрал-жабдықтарын тамашалады. Сондай-ақ сабаққа нөмір 2-ші өртке қарсы мамандандырылған бөлімшенің қызметкерлері қатысты. Олар балаларға қолданыстағы техника жайлы түсіндірді. Ниет еткендер өрт сөндіру машинасының кабинасына отыра алды.